Қазақстан мен Ресей әріптестік байланысты одан әрі нығайтпақ. Бұл туралы екі ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев пен Владимир Путиннің кездесу кезінде айтылды. Еліміздің жаңа басшысы алғашқы шетелдік ресми сапарын Ресейден бастады. Бүгін ол Мәскеуге ұшып барып, шағын құрамда келіссөздер өткізді. Мы не просто партнеры, мы ближайшие союзники. Біз жай ғана серіктес емеспіз. Біз қай жағынан алмасақ та өте жақын одақтастармыз. Екі елдің жеткен жетістіктері аз емес. Нәтижелі жұмыс істеп жатырмыз. Сондықтан бұл қарым-қатынасымыз жалғаса береді деген сенімдемін. Ресми сапарыңыздың біздің елден бастағаны үшін алғыс айтамын.